мысалға жоғары медициналық колледждер 189 тобы. Адамдар оқуды тастаған кезде ойлаудан қалады, кітапхана келіп ұйымдастырды. Мақсаты білім алушы ол қыздар кітапты адам өміріне маңыздылығы жайлы ой жүгіртіп, пайдасы жайлы мағлұмат бөлісіп, арасында ғылыми дәлелдер келтіріп, ойшылдардың пікірлері мен ойларын қорытты. Бүгінгі шараға саналы ұрпақ түлек жастары қатысады. Сонымен бірінші кезеңді бастаймыз. Оған 3 минут беріледі. Жарыстың ережесі бойынша әркім өзін өзі бағалайды. Кітап білім бағы. Осы тақырыпты қалайша құрта келетін болсақ, кітап оқудан тыйылсақ, ой ойлаудан да тыйылар едік дегенді бізге Ғабит Мүсірепов ағамыз айтып кеткен. Кітап таңдап, талап, оқи білу, оны түсіну, алған әсерді өмір қажетіне жарата білу, әрбір адамның белгілі бір білімін, пайымы мен парасатын айқындайтын алғышарттардың бірі. Сол себепті оның орны тақтанда жоғары деп айтып кеткен. Кітап сенің асып тастайтын асыл досың. Себебі кітаппен дос болған адамның ой өрісі кең, сөз мәдениеті жоғары, саналы, жан жақты болып тәрбиеленіп келеді. Білімнің көзін ашып, ең алғаш ғылым саласын танытқан, оқытып үйреткен бізде ол кітап. Әр ұлттың, елдің келешегі мен болашағын баян еткен, тарихы мен өткенін жылып келген осы біздің кітап болып табылады. Кітаптың әлі біз білмейтін қырсылдары көп. Оны тек кітаппен дос болған адамдар ғана біле алады. Бар білімнің патшасын кітаптан алатынымызды ұмытпайық деп менің қазақ тіл пәнінен сабақ беретін ұстазым айтып отырады. Қазіргі кезде кітапқа деген, яғни көркем әдебиетке деген қызығушылық төмендеп бара жатыр. Соның бірден бір себебі ғаламтор және компьютер құрылғылары секілді. Адамдар оқуды тоқтатқан кезде ойлаудан қалады. Адам өзінің ойлау қабілетімен, рухани дүниесімен өмір сүргендіктен кітап оқу ол мақсат етеді және рухани нәр береді. Кітапсыз оқыған бір күн, орны Томас бос кеткен күн демекші кітаппен дос бола білу керек. Адам кітаптан жаңа ақпарат, пайдалы факторлар алады. Кітап адам санасына азық алады. Кітапсыз адамның санасы кедейленеді, адам ойлау қабілеті тоқтай бастайды. Кітаптың басты мақсаты білім қызметін ақтару. Кітап асыл қазына, ауыл қазыналар білім болып табылады. Біздегі тақырып білім. Білім адамдардың белгілі бір жүйедегі ұғымдарының, деректер мен пайымдауын және тағы басқаларының жиынтығы. Білім адамзат мәдениетінің ең ауқымды ұғымдарының бірі болып табылады. Ол сана, таным, объективті әлем, субъект, ойлау, логика, ақиқат, парасат, ғылыми және тағы да басқа күрделі де терең ұғымдармен тығыз байланысты. Әрі солар арқылы анықталады. Білім философия мен рационалды білім пайда болғанға дейін дүниеге келген. Мәлім тақырып немесе сұрақ туралы сенімді таным болса, ал ол таным әлде бір мақсатқа пайдалануға жарамды болса, онда оны білім деп атаймыз. Ол тәжірибе және ойлау арқылы мәлім іс туралы жетігірек тәжірибе ұғындырады. Оның математикалы және жүйелі танылуын ғылым, тексеру, өнер, философия деп атаймыз. Білім, зерттеу, күзету, тексеру, ой тәжірибесінің ғылым тәжірибенің өткізу арқылы қалыптасады. Реттелу арқылы топтамалады адамның әдеменің тану тегі қандай құлбыс екенін философияда ең көп талқыланған. Білім мен қолдануын айтқанда ол мәлім топтың иегіне жайды, сонымен ол топтың қалғандарына қарағанда салауатты болып шығады. Білімге сенген басқару мен оның істер сапасын көтеретіні анық бұл. Бұрын білім аз саны аз. Саны адамның әсіресе құсып сезінген, қазіргі жалпыға орталықастығы және де кескеген адам білім алады. Оны пайдалану жоғарғы мақсаттарға жете алады. Білім саны көзбен қарау арқылы дамиды, бірақ бұл білімге жетпойымшыпен қарауға болмауға тиіс. Қазіргі адамдар білімнің кемшілігін сезініп, жақсы білімге ауысып бара жатқанын байқалады. Ежелгі мәдениетті білім адамы әлем және қамдасы үшін қатасы ресейдің алдыздары талықта түрлік пешінде болды. Мұнда білімді аруақтар, рухтар, ата-анасы кедірік, құдайға сыйған таққан қасиет нәрсе деп түсінген. Сондықтан білімді қауіп қатер байланысты деп оны мектеп адамдардың ерекше тобы дінбасылар діни қызметтерге ғана ұсынғындалған. Ежелгі білімге мен ақиқат пен жалғанға түсіпкен арасындағы айырмашылық жоқ. Білімнің әлеуметтік мәртебесі мәні отырықшы техникалық орманастық қауымына тиіп өзгеге байланысты түбегейлі өзгерді. Қалаға адам өзін көпшілікке бірге тұру ежелгі мен норманың иесі білім жартысы мен білеушісі деп саналды.
бізге берілген тақырып ақыл ой. Мен ақыл ой туралы айтып кететін болсам, ақыл ой тәрбиесі әр қашанда жастардың білім беруіне тікелей қатысты. Яғни негізгі құрал болып келеді. Халық педагогикасы бойынша ақыл ой тәрбиесі де осы шәкірттердің қабілеттерін, ой-санасын, оқу мен еңбек процесіндегі дамытуды айтады. Ал ғылыми педагогикасының анықтамасы бойынша ақыл ой тәрбиесі деп біздер оқушының ой санасын, оқуын, санасын дамытып, және еңбек мәдениетін дамытудағы шәкірттің атқаратын іс-әрекеттерін айтады. Тәрбиесі тұлғаның жан-жақты негізі, ең бастысы ол ғылым және техникалық жедел дамудың қайнар бұлағы екендігін үнемі есте сақтауымыз қажет. Ақыл ой тәрбиесі табиғат пен қоғам дамуының заңдылықтары, бейнеленген ғылымның деректерін заңдылықтарын мақсатын меңгерту, дүние танымдарын қалыптастыру, зиялық беріктерді қалыптастыру, негізгі ойлы операциялы меңгерту, ойлау әрекетін шарты болатынан білім қорларын жинақтау. Ақыл ой тәрбиесін дүние адамгершілік көзқарас саналы тәртіп пен орнымызды мінсіз құлық еңбек нәтижесінде экономикалық білімдермен білдіртуіміз керек. Әрине, бұнымен ештеңе де ақталып қалмайды. Мақсатымыз кітап неге оқылмайды деген сұраққа жауабын жан-жақты іздеу. Кітап білімнің қайнар көзі. Онсыз өмір сүру 21-ші ғасырда мүмкін емес екендігі бәрімізге мәлім. Кітап қана дәл мәнді білім береді, себебі ол адамды терең ойлауға, мән мағына сөйлеуге жетелейді. Әр адам кітаптың бетін ашқан сайын жаңа құндылықтарды үйрене түседі. Наданмен дос болғанша, кітаппен дос бол деп текке айтылмаған. Кімде болса, білімділікке сай болса да, құштарлығын дамытуға көмектеседі. Бірінші кезең аяқталды. Біз екінші кезеңге тоқталатын болсақ, біз екінші кезең үй тапсырмасы, білім алу түрлері, саналы ұрпақ тобына білім алу тақырыбы, жастар тобына білім өмір шырағы, түлек тобына өнегелі өмір тақырыбын береміз. Бізде жаңа жүргізуші айтқандай, біздің тақырыбымыз білім алу. Білім алудың не екеніне тоқталып кететін болсақ, былайша айтқанда білім жоқ жерді надандық деп атайды. Надандық дегенді былайша сөзбен айтқанда қараңғылық. Білім алмаған адам қараңғы өмір сүреді. Әріп білмеген, жазу жаза алмайтын адамдар бәрі қараңғылықта былайша айтқанда өмір сүреді. Әріп білген адам жаңа ойлауды біледі. Осы біздің қазіргі таңда ашылып жатқан жобаның бәрі осы білімнің арқасында. Қаншама кітаптар шығып жатыр, осы кітаптың арқасында біз кітап оқып көптеген жетістіктерге былайша айтқанда жетіп жатырмыз. Бізге берілген тақырып білім өмір шырағы. Білім өмір шырағы деген нақыл сөз өте дұрыс айтылған. Білім бұл қолдағы шырақ. Сенің шырағың жарық жанса, онда сен өмірде адаспай, сәнді де мәнді өмір кешесің. Білімді болу бұл ең алдымен адам болу дегенді білдіреді. Өмірдегі бар жақсылық біріңнен бастау алады. Адам санасы бұл түбі жоқ теңіз, ал білім сол теңіз түбіндегі гауһар тас. Өнегелі өмір күрес жеңістерден және де көптеген кедергілерден тұрады. Мықтылықты мұрат құлап тұрып, төксен мұқтылар мен терезенде түнерсен, өмір күрес, мұны сенде көрерсің, жан жақтан өмірлерін саған кедергілер жасап тұрады. Өмір күрес оны өзіңде байқарсың, жеңілгенде өкініп бас шайқарсың, деген жанының өмірі мейірімі үстем боларсың, деген сөзді біздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев әбішұлы айтып кеткен болатын. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы жолдауға қозғалатын бағдарды кеңінен таратып, мемлекеттік идеологияны ақтайтын көпке түсінікті рухани жаңғыртуға бағдарды құжат деп білуге болады. Бұл сөздерін жас ұрпаққа қалдырып кеткен болады. Осымен біздің екі кезең аяқталды. Бізде ең соңғы кезең ол үшінші кезең. Үшінші кезең бізде топ жұмыс. Әр топқа мақалына дейін нақыл сөздер жаңылтпаш бөліп берілетін болады. Ал ендеше саналы ұрпақ тобына мақалына дейін, жастар тобына жаңылтпаш, түлек тобына нақыл сөздер. Бізге берілген тапсырма білімге байланысты мақал мәтел. Білім дүннің күні жарық, білімсіздің күні қарық. Оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы. Кітап атыл қазына. Біздің топқа берілген жаңылтпаш кітап. Кітапты құрмет пен асап пен адамдықтан салып ол оқыды. Бұл бала кітапты түкіп тастады, оқығысыз бала кітапты бүктеп тастады, жұбастын асқаға жүктеп тастады. Бізге берілген нақыл сөздер. Білім алудың тамыр ашы жемісі тәтті деп бірінші ұстаз Аристотель айтқандай, сіздің болашағыңыз осы білімге қатысты. Білім сіздің болашағыңыздың бірден бір кепілі десеңде болады. Осы білім туралы біздің ақыл жазушыларымыз осы кезге дейін білім туралы жазып қалам тербеген. Солардың бірін айтатын болсам,
Білім жолында түскен жан күнделікті күйбең тіршілікті ойламау керек. Әл-Фараби. Абай Құнанбаев. Талаптан да білім мен өнер үйрен, білімсіз, өнерсіз болады ақыл тұл. Махмуд Қашқари. Білім үйрен данадан, жалтаң дама басқаға, қызмет қыл басыңды өрлігіңді тастады. Кезеңді қорытындылай келе 90 ауыз сөзін толықтай түйініп, білімсіз өміріміздің қараңғы болатынын, сол қараңғыны жеңу үшін білім керек екендігін дәлелдей алды деп ойлаймыз. Дамыған елдің қатарына кіру үшін білімді болу керек. Болашақ біздің қолымызда. Назарларыңызға көп-көп рахмет.